жаңалықтары. Қызылордада мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасы бойынша соңғы 5 жыл ішінде 2000-ға жуық отбасы қоныс тойын тойлады. Жаңа ұлу жолында тұрғын үй қорына тағы 6 жалдамалы және 2 ипотекалық үй пайдалануға берілмек. Мамандардың айтуынша, бұдан былай жалға берілетін баспана кезегіне кез келген адам тұра алмайды. Мемлекет баспанаға аса мұқтаж отбасыларына бірінші кезекте пәтер бермек. Баспана алудың тәртібі туралы Қызылордадан Мөлдір Құлмырзаева. Мемлекеттік тұрғын үй кезегінде Қызылорда бойынша ішінде зейнеткер, оралман, мүмкіндігі шектеулі жандар бар 8000-нан астам отбасы тұр. Ал олардың төлем қабілетін қазір мамандар електен өткізуде, өйткені пәтер алу тәртібі өзгерді. Мысалы, бұрынғы заңда тұрғын үйге кезекке тұру кезінде бір жаңағы күнкөріс деңгейінің бір есептік көрсеткіші есепке алынатын тұғын. А қазіргі мынау соңғы 12 айдың бүкіл отбасының табысы есепке алынады да, сол күнкөріс деңгейінің 1/3-нен аспаса, сонда жан басына шаққанда табыстары 50300 теңгеден аспаса, онда кезекке тұруға мүмкіндіктері бар. Сабит Ноғайбаев жаңа жыл мерекесінде қонысты болды. Отбасымен Астана мөлтек ауданындағы 50 пәтерлік ипотекалық үйге қол жеткізді. Жаңа баспанаға ие болған қызылордалықтар тұрғын үй бағдарламасының игілігін көргендеріне дән риза. Осы баспанаға кіруді біз 3 жыл бұрын жоспарлағанбыз. Бүгін қуанышты жағдай болып отыр. Осы пәтердің, осы керемет үлкен жаңа үйден пәтердің кілтін алып қуанышты болып отырмыз. Елбасының бастамасымен болып тұрған нәрсе ғой. Мынау 5-ші немерем, мынау шөберем қасымда тұрған. Ата-аналарымен тұратын еді, қазір міне өз алдына отау құрып жатыр. Ипотекалық үйлерді алуда былтырға дейін басымдық жас отбасылар мен мемлекеттік қызметкерлерге беріліп келді. Қазір басқаша. Қазір алам деген адам біздің банкінің салымшысы болса, қай жерден бір айырмашылығы сосын өздері таңдайды квартираны. Соңғы жылдары облыс орталығында көз сүйсіндіретін жаңа қалашықтар шоғыры пайда болды. Ал табысы төмендердің баспана мәселесі бірден шешіле қоймаса да кезең-кезеңмен атқарылып жатқан тұрғын үй бағдарламасы аясында қонысқа қол жеткізбек. Бұл елімізде жүзеге асып жатқан іргелі істердің бірі. Қызылордадан Мөлдір Құлмырзаева, Нұрлыбек Нұрмаханов, Қазақстан ұлттық арнасы.